Көктемде қар еріп жауын жауса, тұрғындарды әбігерге салатын қарғалы өзенінің қауіпі сейілді. Осыдан 2 жыл бұрын су шайып кеткен Наурызбай ауданындағы Қарағайлы ауылы қазір адам танымастай өзгерген. Жаңа жол жабындылары төселіп, парық жүйесі қалпына келтірілді. Ауданның жаңарған келбеті туралы тілшіміз Аршын Кемел жандыр қатады. 2015 жылдың 22 шілдесі әлігінге дейін Қарағайлы тұрғындарының жадында. Алатаудың мұздықтарынан еріп аққан су Қарғалы өзенінің арнасынан асып, ауданның жартысын шайып кеткен еді. 32 көшені лай су басып, 515 баспана зардап шекті. 6 үй жарамсыз болып қалған болатын. Абырой болғанда адам шығын жоқ. Селден кейінгі қайта қалпына келтіру жұмыстары аяқталды. Лайға толып қалған жертөлемен аулалар ашылып, инженерлік желілер жаңартылды. Өзеннің 7.7 шақырымы кеңейтілді. Бұл жұмыстарға жергілікті бюджеттен 2.3 миллиард теңге бөлінді. Осы арнаны салған кезде жалғыз бұл арнаны жөндеу жұмыстары қарастырылған жоқ. Осы арнаның көріктендіру, арнасының жанындағы жерлерді көріктендіру, балдарға алаңдар салу, көгаландыру және осы арнаның бойын жергілікті тұрғындарға демалыс орнына айналдыру мақсаты да болып табылды. Аудан Алматының дамуы 2020 бағдарламасы аясында интеграцияланған қала жобасы бойынша жаңартылып жатыр. Яғни тұрғындарды барлық қажеттілікпен қамту көзделген. Аса өзен жағалауының 2,5 шақырымы көгалдандырылып, жүргіншілер жолы төселді. Балалар ойнайтын және спорттық алаңдар жасалды. Аудан толықтай қоғамдық көлікпен қамтылған. Тасқын кезінде бір-бірімізге көмектесіп, осы тасқынға көмекке келген балаларға тамағымызды істеп, осы бір-бірімізді халықтың ұйымшылдығы, халықтың бірлігі сол кезде білінді. Біздің ауыл қалаға қосылған 2 жылда біраз жұмыстар жасалды. Балалар ойнайтын алаңқай салынып, жүргінші жолдар пайда болды. Жылда қауіп төндіретін Қарғалы өзенінің аңғары да толық жасалды. Қарғалы өзенінің су өткізу қуаты секундына 22,5 текше метрді құрайды. Ал қазір бар болғаны секундына жарты текше метр. Аршын Кемелжан, Мадиман Бетбаев, Хабар 24, Алматы.